Kazakhstan, my name is Darhan and today we are going to learn English. Қымбатты көрермендер, бұл ағылшын тілінде еркін сөйлеуді үйрететін сөйлесейік айдары және оның жүргізушісі мен Дархан Асқарұлы. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы сіз бен бізге өте жақын. Өйткені бүгін қонаққа шақыруды, яғни қонақжай екенімізді ағылшын тілде көрсетуді үйренеміз. Сабағымызды бастайық. Ең алдымен invite сөзімен таныс болайық. Бұл етістік шақыру деген мағынаны білдіреді. Демек, I would like to invite you to my place. I would like to invite you to my place. Сізді қонаққа шақырамын. Мухаммед, I would like to invite you to my place. Okay, it's fine tomorrow? Yeah. Okay, bye. Осы кезде қонағымыз келісті. Белгіленген күні үйге келді. Етіміз дайын, шайымыз қайнап тұр. Welcome. Қош келдіңіз. I am glad you came. I am glad you came. Келгеніңізге қуаныштымын. Welcome. I'm glad you came. Thank you so much. Take a seat. Жайғасыңыз. Take a seat. Жайғасыңыз. Take a seat. Thank you. How are you? Қош келдіңіз. Келдіңіз. Thank you so much. Шағын ғана әңгіме дүкен құрған соң, ортаға аста келді. Help yourself. Тамақ алыңыз. Help yourself. Тамақ алыңыз. Help yourself. Do you want anything to drink? Do you want anything to drink? Сусынға не қалайсыз? Do you want anything to drink? Thank you. Thank you for coming. Келгеніңізге рахмет. Thank you for coming. Goodbye. Сау болыңыз. Рахмет, дамды болды. Сіз қазақша білесіз бе? Әрине. Сау бол. Бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды. Қымбатты көрермен, сөйлесейік айдарының өткен сабақтарын біздің YouTube каналымыздан көре аласыздар. Кез келген шет тілін үйренудегі басты ереже сол тілде көбірек сөйлеу екенін ұмытпаңыздар. Ағылшын тілінде еркін сөйлесейік.